көшкенде жылқайдаймын. Аха, ала менен ауылыңа барушы едім, майдала менен. Аха, аха, әридәшім үшін кешіріңіз. Негізі күйеуім дұрыс айтады, біреумен сөйлесіп бөлісуім керек еді. Кәдімгідей жеңілденіп қалдым. Сізге көмегім тигеніне қуаныштымын. Сонымен қандай кеңес бересіз, Дәулет? Шынымды айтсам, не айтарымды білмейтұрмын. Мен мұндай мәселелер шешетін маман емеспін ғой. Қалай маман емессіз? Қызым, көмектесіп жүрші маған. Сонда сіз отбасылық мәселені шешетін психолог емессіз бе? Саған не болған? Жылағансың ба? Жоқ. Көзіме бір нәрсе түсіп кетті. Дәулет екеуің танысып алғансыңдар ғой деймін. Иә, танысып алдық, тіпті жақсы сөйлестік те. Үйде кім бар? Кеш жарық. Кеш жарық деген саған. Ескертусіз келгеніме айып етпеңіз. Сізбен сөйлесейін деп едім. Сөйлесік, сөйлесік. Онда дастархан басында отырып дұрыстап сөйлесіңіздер. Бәрі дайын. Оған Дәулет қарсы болмаса? Шай ішуге болады. Шай бар жерде тамақ та бар. Жүріңіздер, қолдарын жуыңыздар. Жүріңіз. Апа, мына психологта әкемнің қандай шаруасы бар? Қайдағы психолог? Дәулет психолог емес пе? Қызым, сен бірдеңені шатастырып тұрсың. Дәулет әкеңнің бастығы. Ол депутат. Масқара. Мен бәрін бұлдырдым. Сіз Бекжановтың көмекшісіз ғой. Қателеспесем, қанатсыз. Дәл солай. Ал Бекжанов деген кім? Әділет Бекжанов. Аса маңызды істер жөніндегі тергеуші. Дюплицидің өлімін тергеп жүрген жігіт. Сырымтай, сен таңғалма. Қауіпсіздік қызметінің бастығы болуға қанаттың тәжірибесі жетеді. Сіз сонда полициядан кетіп қалдыңыз ба? Негізі Берен Тайырлы мені сіздің әріптесіңіз ретінде етерек таныстырып қойды. Жақсы ұсыныс әрине. Бірақ мен әлі бұл ұсынысты қабылдағам жоқ. Және қабылдайтыныма да күмәнім бар. Неге? Себебі полиция алдындағы міндеттерім бар. Бастаған ісімді соңына дейін жеткізуім керек. Ол қандай іс? Әбітаев мырза атап өткен істі айтып отырмын. Хюго Дюплессидің өлімін тергеуді қайтадан қолға алдық. Мен сізге сондықтан келіп отырмын, Берен Тайырлы. Уақытыңыз болса, ертең 10-15 минутқа бөлімге соғып кетесіз бе? Жарайды. Соғайын. Жақсы. Рұқсат етсеңіздер, мен жүрейін. Жақсы қызмет ұсынғаныңызға үлкен рахмет. Сау болыңыздар. Сау болыңыз. Несі бар? Қызметкерлердің орнын ауыстырмайтын болдық. Майдан Темірұлы, денсаулығыңыз қалай? Сырымтай, біз оңаша қалдыр. Демек, менімен сөйлесіңіз әлі деген ғой. Шай, кофе ішесіз бе? Әлгі шетелдікті өлтіруге? Сенің тапсырма бергеніңді білемін. Кімді?
Жалтарма. Мен полициядан емеспін. Меніңше көліктің ішінде табылған есірткі жайлы полицияға хабарласуымыз керек. Бірақ айма, біздің дәлеліміз жоқ қой. Қалай, сен суретке түсірдің ғой. Ол дәлел емес. Бәрі бір. Рахмет. Бәрі бір. Полицияға хабарласуымыз керек. Тексеру барысында бір нәрсе табады деп ойлаймын. Жәлел, ал полицияға хабарладық делік. Ол қоймалардың барлығын тексерді. Ал сен әкемді ойладың ба? Оның жағдайы не болады? Оған еш нәрсе болмайды, әрине есірткіге қатысы болмаса. Жоқ, Айман, бұлай жасай алмаймын. Қанша дегенменде, ол біздің әкеміз, Айман. Анамызға не істегенін білесің ғой? Бірақ ол кісіні түрмеге отырғызуға себеп емес қой. Айдар, содан қаншама жастар өліп жатқанын білесің бе? Қанша адамдар уланып жатыр? Біріншіден, әкем ол қоймада есірткі сататынын білмейтін секілді. Екіншіден, Айман, ренжіме әрине, бірақ сен де мен сияқты оның туған қызы болсаң, әрине бұлай жасамас едің. Сенікі дұрыс емес. Сенікі дұрыс емес. Жарайды, екеуміз де артық кеттік. Осы жерден тоқтатайық. Айман, расымен де мен әкемді түрмеге отырғызуға көмектесе алмаймын. Мен әкемізді түрмеге отырғызайын деп жатқан жоқ. Жай ғана барлығына көш еткізгім келеді. Не істесең де өзің біл. Бірақ мен бұған көмектесе алмаймын. Айдар! Демек, Мұстафин, сізге де осындай бандер ол жіберген болды ғой? Иә, сондықтан да келіп тұрмын. Сонда ол күзетшіге тиіскен жоқ демексіз ғой? Ол не дегеніңіз? Жалпы мәселені жұдырықпен шешетін адам емеспін? Бірақ несиеге байланысты мәселе шешілген болса, Мұстафин сізге жалы жауап айтады. Мәселе несие емес. Мұның мүлде қатысы жоқ па деп те ойлаймын. Енді не деймін? Бұл туралы айту ыңғайсыз. Оның үстіне сізді ұятқа қалдырмын. Ештеңе етпейді екен саған. Депутаттық тексеруді банкпен келісімге келгендіктен жібермеуін түсіндірдім. Сонымен Мұстафин екеулеріміздің араларымызда қандай жағдай болды? Жеке басқа қатысты ма? Иә. Бұл баяғыда болған жағдай. Ол біздің отбасымыздың қасірет шегуіне себепші болған адам. Сонда қалай? Қызымызды ұрлап алған. Бұл әзіл ме? Оның өліміне еш қатысым жоқ. Мен де ол адам мен жүргізген барлық істеріне қатысты мәліметтер бар. Ең бастысы полицияға оны өлтіруге тапсырыс берген сен екеніңді растайтын куәгер бар. Сонда ол куәгер кім? Тапсырысты кімге берсең сол болады. Бос сөз. Мен ешкімге ешқандай тапсырыс берген емеспін. Берін. Бері қара. Бұл жерде мен сенімен жұмбақтап отыру үшін келген жоқ. Тамаша, менің қызым. Сондықтан ғана саған шегінуге мүмкіндік бермекпін. Акцияларымды қайтар. Сосын, тыныш қана тарасамыз. Мәселе сонда екен ғой. Өтірік айтасыз. Менің кінәмді дәлелдейтін айғақтар жоқ. Мұна папка саған таныс ма? Жоқ. Қызық екен. Себебі көп құжаттарда сенің қолтаңбан тұр. Солай ма? Ол құжаттарды көруге болады ма? Жоқ, әрине. Ол сенімді жерде сақтаулы тұр. Ертең түске дейін бар мүлкімді қайтарасың. Егер қайтармасаң, мынау папка полицияның қолына тиеді. Айтып болдыңыз ба? Жарайды.
ұсынысыңыз жайлы ойланайын. Ойлан. Бірақ тезірек ойлан. Әйтпесе 15 жоқ 20 жыл ойлануға тура келеді. Сәткеске көлік жіберсін. Жылдан. Белен Тайролы кеткелі жатыр. Көлік жіберін сұрады. Кәусір, әкем өзінде ме? Я, бірақ қазір кетеді. Айдар, сен мұнда не істеп жүрсің? Сізге айтатын бір маңызды әңгімем бар. Асық сен, уақыт жоқ. Айтып тұрмын ғой, маңызды әңгіме. Менің де шарбам маңызды. Үйде сөйлесейік. Кәусер, үйіңе қайта берсең болады. Жақсы, сау бол. Айтпақшы, есікті құлыптауды ұмытпа. Жарай. Не істерімді білмеймін. Басым қатып кетті әбден. Не болып қалды? Сен бұны қалай қабылдайтыныңды білмеймін. Бірақ айтпасам болмайды. Есіңде ме? Әкем бір бизнеске байланысты, мені өз ісіне тартпа ой бар деп айтып едім ғой. Иә, айдалған көлікті сатуға қатысты бизнес. Иә, сол дүкендерді кеше Айман екеуміз тексердік. Ол жақта тек қана көлік емес, сонымен қатар есірткі де сатады екен. Немене? Рас па? Өкінішке қарай рас. Мұны Берен Тайролына айту керек. Мәселе сонда, Кәусер. Бұл іске әкемнің де қатысы бар сияқты. Ілияс? Ей, сен не, біздің әңгімеміз тыңдап тұрсың ба? Тыңдап тұрып, және бекер емес. Тыңдаш. Сен өз әкеңді сатып кететін сияқтысың. Не дедің? Не істесең сол, оңбаған. Шынын айтқанда, мұның бәрін өзімізде жақын арада білдік. Осы уақытқа дейін қызымызды шетінеп кетті деп ойладым. Сөйтсек Айман 25 жыл бойы Мұстафиннің үйінде тұрыпты. Шынында да қызық оқиға екен. Бірақ бұл екісінің қандай байланысы бар екенін түсінбедім. Ешқандай байланысы жоқ. Бауырымның Мұстафиннің банкіне несие алғаны кездейсоқтық. Демек, 25 жыл бұрын болған оқиғаға жауласып жүрсіздер ғой. Өз басым ешкіммен жауласып жүрген жоқпын. Тек Мұстафин біздің отбасымызға жасаған опасыздық үшін жазасын алса деймін. Демек, Астанаға да сол үшін бардыңыз ғой. Астанаға үйіміздің мәселесін шешу үшін барған. Ал Мұстафин өз кінәсін мойындаудың орнына бауырымның несиесін төлеп берді. Осылайша бұрынғы күнәларын жуып шайдым деп ойлады. Иә, бұл мәселе де шешілді. Қалай шешілді, бәрібір емес пе? Бәрібір емес. Себебі мен үйімізді ешқайда кепілдікке қойған жоқ. Мұның бәрі алаяқтық іс. Мұндай жағдай үшін түрмеге отырғызу керек. Түү, кеңес аға, не деген принципшіл адам едіңіз? Дәулет, жігітті намыс өлтіреді деген адам қазақ. Айдар, жетер енді, Айдар! Доғарыңды! Сен мұнау мен өміріңді байланыстырмақсың ба? Мұрныңды бұзбай тұрғанда шоғар мұнай жерде. Кім-кімнің мұрны бұзады екен? Ей, болды жетер, кетші мұнай жерден. Кетем, бірақ сен ойлан. Айдар. Қазір әкеме барады да, барлығын басқаша айтып береді. Сол үшін бар, бірінші ай. Мейлі, барсын, айтса айтсын. Қалай дегенмен де Айман екеуін қателесулері мүмкін. Берен Тайролының бұл іске қатысы болу мүмкін емес қой? Мүмкін ол, Ілияс, өзің достарымен есірткі сатып жүрген шығар. Әкемнің оған деген көзқарасын білемін. Сондықтан да бұған күмәнім бар. Сонда да Айман екеулерің тағы бір рет ақылдасыңдар. Мүмкін қанағат қайту керек шығар.
Оған несін айтамыз? Енді не істеуге болатынын айтады. Қалай дегенмен де полицияға барғанша солай істеген дұрыс емес пе? Тыңдап тұрмын. Кешкі асыңыз ішкен жоқсыз ба, Берен Тайырұлы? Мен кешкі асымды тек қана үйден ішемін. Қандай көмек керек? Дөрек сөйлегенім үшін сізден кешірім сұраймын. Мұнда шақырған себебім жұмысқа қатысты ұсынысыңызды қабылдайтынымды айтпақпын. Рас па? Неге олай мұз өткенде кабинетімде өтірік көл көрсетіңіз? Сіздің мүддеңізді қорғау үшін әдейі істеді деп есептеңіз. Себебі сіздің бұрынғы кеңесшіңізбен жақын таныспын. Менің банкке ауысуымды жариялау сіз үшін тиімсіз болар еді. Неге? Жақында Сырымтай менің бұрынғы бастығым Әділет Бекжанов іздеп келген. Не үшін? Айтпақшы, оның қызметінен шеттетпеп беді. Иә, шеттетті. Бірақ тергеу ісінің жалғасуына байланысты жұмысқа қайтадан алған. Оны білмеппін. Енді білетін боларсыз. Сырымтай мен Нұхан сіздің сыртыңыздан астыртын кесімге келген сияқты. Неге олай ойлайсыз? Фактілерді салыстырдым. Нұхан қайтып келді, бір. Полицияға белгісіз біреу қоңырау соқты. Екі. Сырымтай менің бастығыммен кездеспей. Бұл үш. Қалай? Бұндай қорытынды жасау қисынды шығар, Берен Тайырұлы. Қазірге ақпаратым аздау. Бірақ сізге толық ақпарат жиып бермек ойым бар. Бір жағынан қауіпсіздік қызметінің бастығы болам. Сонда қалай? Полициядан кетуге дайынсыз ба? Әзірге кететін ойым жоқ. Полицияда істегенім сіз үшін тиімді емес пе? Әрине. Сонда екі қызметті қатар алып жүрмексің? Оның мәселесін шешіп қойған. Сіз мен емес жұмысқа бауырымды рәсімдейсіз. Сонда қалай. Санат Кереев. Бұл менің туған бауырым. Банктен әшейін тіркеліп тұрады. Ал жалақыны өзім алып отырамын. Бұған қалай қарайсыз? Қатты ұқсайды екенсіңдер. Маған бәрібір. Олай болса, келістік қой. Келістік. Несібелі апай, сізге үлкен рахмет. Кешкі асыңыз өте дәмді болды. Жақсы, сізге де рахмет. Жиі-жиі келіп тұрыңыз. Енді кеңес ағамыз шақырып тұратын болса, сіз үшін біздің үйдің есігі ашық. Дәулет, өтінем кешіріңіз. Күйеуім маған психолог жіберем деген ғой, сізді солма деп қалды. Ештеңе етпеді, Шолпан. Жалпы бұл қызық болды. Білем. Саған көмектескенім үшін қуаныштымын. Жалпы танысқаным үшін қуаныштымын дегенім ғой. Рұқсат етсеңіздер, мен жүрейін. Мен Дәулет шығарып салайын. Сау болыңыз. Жүріңіз. Сау болыңыз. Зейнеп, сен бұдан істеуісің? Сізді күтіп отырмын. Қайда жүрсіз? Біз аурухананың маңында серуендеп жүрдік. Таза ошыттық, солай емес пе, Сынтай? Иә. Yeah. Олай емес, әке. Қызым, қойшы енді. Мен қатты шаршадым. Ауруханаға келгеніме бір жарым сағат болды. Іздемеген жерім жоқ. Сізге далаға шығуға болмайды. Өзіңізді қинай бермеңіз деп айтпап па еді. Ал сен, Сырымтай, не ойлағаның бар? Әкемнің қандай жағдайда екенін білмейсің бе? Жайна, қой енді. Иә, бір жерге барып келгеніміз рас. Бір маңызды мәселені шешу керек болды. Ең маңыздысы сіздің өміріңіз. Бұл өмірден де қымбат, қызым. Жоқ, ақылға қонбайды. Ота жасатқыңыз келмегенімен қоймай? Олай емес. Мен ота жасауға келісімді бердім. Немене? Ота жасауға дайынмын деймін. Әйтеуір
ойдағымды іске асырдым. Енді ота жасатсам да болады. Кәзі Сырымтай сені шығарып сылады да жол жөнекей бәрін түсіндіреді. Бұдан бұлай беремен күресті Сырымтай жүргізеді. Ал мен енді ден саулығымда қол қалам. Сіз не айтып тұрсыз, әке? Бұл сұрақтарыңды Сырымтайға қойшы. Жәнді, жүр. Айданаға дейм алсын. Қызым, тоқташ. Бері шақындаш. Бауырыма басқым келіп тұр. Қой болсын. Жаман бастама. Әке, мен қорқам. Қорықпақсын. Бәрі де жақсы болады. Сырымтай, жайынан шығарып сал. Ал мен жатып, ұйықтайын. Бекош, тамағын сұп қалатын болды. Жаным, мен тамақ ішпеймін. Кабинет мүшайы кепер қош. Үйленбей тұрғанда бір-бірімізді жиі көретін едік. Кімге тұрмысқа шыққаныңды білдің ғой? Айдар бұлар, кірсін де. Сәлем. Сәлем. Мерен қайырлы бүйде ғой. Е, кабинетіне. Кір. Не болып қалды? Түнделетіп, ескертусіз келгенім үшін кешірім сұраймын. Тамаша, бізді оңаша қалдыр. Иә, айта бер. Берейін тайырлы, балаларыңыз бізді сотқа бермекші. Не айтып тұрсың? Айдар мен Кәусардың әңгімесін естіп қалдым. Сіздің тойыңыз болған күні олар қоймалардың біреуіне барыпты. Көлік аламыз деп сын айтып антып, көлікпен бір айналып келді өтінген. Сосын көлікті айдап кетіп бір жерге тастап кеткен. Сосын? Көліктің ішінен бірдеңе тапқан сияқты. Енді полицияға хабарламақшы. Дұрыс түсінгеніңе сенімсің бе? Әрине сендім. Қауіпсіздік қызметінен бақылау камерасының жазбасын сұрасаңыз болады. Жарайды. Өзім реттеймін. Бара бер. Берен тайырлы бірдеңе істеу керек қой. Бара бер деймін. Енді сен Айдардың көргені қалып еді. Қареке, бұл мен қойым берен. Кеш хабарласып тұрған жоқ па? Сенің көмек керек. Мен үшін бекер уайымдайсың. Бәрі жақсы. Бұған толық көзім жетпегенше үйіме жібермеймін. Апама деме болуым керек. Апаңа хабарластың ғой. Шай іше одан да. Әдеттегідей кофе ішем. Сәлеметсіз бе. Шай ішсең не болады? Әйтпесе ұйықтай алмай қаласың ғой. Онсыз да ұйықтап жүрген жоқпын. Ондай болса мен де кофе ішем. Екі эспрессо әкеп беріңіз. Сырымтай, сонда Беренің кісі өліміне қатысы бар деп ойлайсың ба? Қатысы бар болып қана қоймай, адамды өлтіруге тапсырыс берген. Ақылға қонбайды. Әкем, ол адам мен несіне кездесіп жүр? Маденаға Беренге бір мүмкіндік бермек болған сияқты. Бірақ оның тоқтайтын түрі жоқ. Сен елар емеспін. Өлтіруден тайынбайтын адаммен 30 жыл бірге өмір сүріппін ғой. Ал қазір бірге тұрмайсыңдар ғой. Дер кезінде кеттім. Жайна, бәріміздің алдымызда бір қиын кезең тұр. Түсінемін, бұл оңай болмас. Бірақ сен сабырға түсің керексің. Тырысып жүрмін, Сырымтай. Бірақ қолымнан келмейтін сияқты. Әкем,
уақыты жақындаған сезгенде апа мен балаларын жанына жинап жатыр. Мен сен алар емеспін. Жене, өтінем жалмаш. Жыламай. Айтпақшы, Сырымтай, сен жалғыз тұрып жатсың ба? Иә, не болды? Бүгін апамның етегі жасқа толғанын көргім келмейді. Шыдай алмайтын сияқтымын. Не дедің? Иә, әрине. Мен үйіме қонсаң болады. Мен жеңім үйіне барып қонамын. Оның әйелі бала жағасына тұрғым келіп қалды. Ешқайда да кетудің қажеті жоқ. Қасымда болшы. Жарай, Жайна. Айтқаның болсын. Өтінемін, мен туралы жаман ойламашы. Жайна, бұл не дегенің? Бәрі дұрыс. Әңгімелеріңді таң атқанша тыңдауға дайынмын. Ал мен өмір туралы айтқым келеді. Онда өмір туралы сөйлесеміз. Кофенің ақшасын төлейсіз. Ешкім келмей қалды. Кетейікші. Құтап жатыр. Жоқ, оят алмайым. Бұл кім екен? Полициядан ба? Жарай, түсінікті. Оянған соң айтармын. Қайырлы таң, әжем. Қайырлы таң, бойтақаным. Жаңа ғана полициядан хабарласып сені сұрады. Мені? Неге керек екен? Бір істі тергеуді жалғастырып жатыр екен. Бөлімшеге барып, тағы да түсініктеме беруің керек. Полицияда бір қылмыскердің ізіне түскен ғой. Соған байланысты. Менің түсініктемемді хаттамаға енгізеді. Солай болғай. Осы тауқымет тартқанымызда жетер. Жарайды, мен жинала берейін. Қазір майданға барам. Сен шай қойырсың. Жарайды. Алло, амансыз ба? Мен Қанағат Ысқақовпен сөйлессем деп едім. Жоқ па? Олай болса Бекжановпен. Олар келген жоқ. Бұл кім? Айман Мұстафина. Ол кісі мені біледі. Айман, саламатсыз ба? Тағы да қайырлы таң. Мені ұмытып қалған шығарсыз. Қанат Керейевпін ғой. Бекжановтың көмекшісімін. Иә, есімде. Айтарыңыз болса маған айта беріңіз. Жоқ, мен тікелей Бекжановпен сөйлесем деп едім. Келгенде маған хабарласын, мен күтем. Жақсы, айтайын. Сау болыңыз, Айман. Сау болыңыз. Бір әңгімесін жұмыстан кетейін деп жүргенсің ба? Өтірік. Маған қолғала болудан жалығыпсын деседі. Өсекшілер ғой. Біреудің түрізің сияқты. Бастықтың орын басары айтты. Өзің солай депсің. Оны бір-екі ай бұрын айтқан ба деген. Ренжіп жүрген кезім болады. Бірақ мен баяғыда райымдан айтқан. Байқа, байқа. Әлібей таныс адам қабырласқан жоқ па? Жоқ, қабырласқан жоқ. Бекжан тыңдап тұр. Түсініктім, әке. Қазір келем. Бастық шақырып жатыр. Жақсы жаңалық. Күт, жарай ма? Сәттілік болсын. Не де болса, бара көреміз. Берен Тайырлы. Мен Қанатпын ғой. Сізге айтар жаңалығым бар. Қызыңыз хабарласты. Бастығымды кездесуге шақырды.
Сәлеметсіз бе? Өтінем, кешіңізші, кешігіп қалғаным үшін. Күйеуімнің кесірінен кішкене бөгеліп қалдым. Өзіңіз айтыр бәрі жақсы ғой. Шынымды айтсам онша емес. Сізден кешегі оқиға үшін кешірім сұрайын деп едім. Ыңғайсызданып тұрмын. Жоқ, уайымдамаңыз, бәрі жақсы бізде. Қысқасы, мына қорытындының ішінде қандай жарақат болғанын зерттеп көрдім. Бірақ еш жері шындыққа жанаспайды. Мысалы, иыққа осындай соққы алу үшін кем дегенде бір үлкен затпен ұру керек. Бірақ әкемнің қолында ондай зат болған жоқ. Жәбірленуші кеңес ағаның қолындағы затты пайдаланды деп айтуы мүмкін. Бірақ бейне жазбада жоқ қой. Міне, өз қорытындымда барлығын жақсылап жазып қойдым. Сіз оқып көріңіз өзіңіз. Жалпы, жақсы жазыпсыз. Рахмет. Әкем үшін ғой. Кешіңіз, ары қарай не істейміз? Қорытындыны барып кеше береміз. Yeah. Сосын күтеміз. Түсінуімше, бандерольді әкеңіз сақтандыру үшін жіберген. Айтулы бойынша анау кім еді? Ералы. Ералы Медетов. Иә. Yeah. Шағымданатын болса, біз де сотқа арыз жасаймыз. Дұрыс. Бірақ енді ондайға жетпейтін шығар деп ойлаймын. Сонда да рахмет сізге үлкен. Алдын ала. Рахмет айтудың керегі қанша. Бір шынайық, кофе ішуге қалай қарайсыз? Кофе? Жоқ, шынымды айтсам, сіздің көп уақытыңызды алып қойдым. Одан кейін әйеліңіз де қызғанатын шығар. Уайымдамаңыз. Менің әйелім жоқ. Қалай жоқ? Сахинан неге кесіз? Сахина? Әшейін әдет болып қалған қой. Әйеліммен ажырасқалы 2 жылдай уақыт болды. Кофе ішуге қалай қарайсыз? Енді білмеймін. Даярша. Амансыз ба, Айман? Сәлематсіз ба. Әділет Қайырбекұлы ғой ба? Оны сапарға жіберді. Сізбен кездесіп келуімді өтінді. Өкінішті, қашан келеді? Білмеймін. Сапар ұзаққа созылып кетуі де мүмкін. Қап. Айман, маған сенсеңіз болады. Әділет Қайырбекұлы мен талай жылдан бері бірге жұмыс істеп келемін. Маңызды ақпаратыңыз болса, маған айта беріңіз. Жоқ, мен Әділет Қайырбекұлын күтетін шығармын. Несі бар? Қалауыңыз білсін. Тоқтай тұрыңызшы. Жағдай былай ғой. Әкеме тиесілі көлік салонында тек қана көлік сатпайтын сияқты. Сонда не сатады? Есірткі. Есірткі? Сенімсіз бе? Сіздің 15 минут уақытыңыз бар ма? Әрине. Мүмкін отырып сөйлесеміз. Амансыз ба, апа? Сөйлеймін. Таңғасың ішесің бе? Ішем. Қайда жүрсің деп сұрамайсыз ба? Оны сұрап қайтем. Демек, маған ренжіп тұрсыз ғой. Жоға қызым, мен сенің бақытты болғаныңды тілеймін. Жалғыз қалмайтыныңды білсе, әкеңнің де көңілі орнына түсер еді. Айтпақшы, әкем әзірге қалын білуге келмей қойыңызды өтінді. Неге? Солай дұрыс дейді. Қазір жақсы профессорлар қарап жатыр. Бір сағаттың ішінде отаны қашан жасайтыны белгілі болады. Апа. Апа. Есіп тұрсыз ба? Но не қылғанда ақтегі? Кетір алмай қойдым ғой. Апа. Естіп тұрмын, қызым, естіп тұрмын. Демек, ота жасатуға келісім берген ғой. Келісімін берді. Сізді алаңдатқысы келмеді. Мен бір жаңалық естігеннен гөрі, жағдайының белгісіз болғанына көбірек алаңдаймын. Сонымен, Сырымтай екеуің қандай жоспарларың бар? Сырымтай екеуміздің бе? Ешқандай жоспарымыз жоқ. Біз асықпайық деп шештік. Сен не? Күйеуге шығудан айнып қалдың ба? Жоқ, апа. Қазір той жасайтындай уақыт емес қой. Бірақ қайғыруға да себеп жоқ қой. Әкемнің жазылғанын күтемін. Білмеймін, қызым. Мүмкін қазір үйленгендерің дұрыс болатын шығар. Неге? Әкеңнің батасын алып үлгеру үшін.
Апа. Әке, рұқсат па? Кез айдар отыр. Кофе ішесің бе? Жоқ, рахмет. Шай ішіп келе жатырмын. Балам, жауап берші. Мен нашар екенмін бе? Оны неге сұрадыңыз? Сұраққа сұрақпен жауап берме. Бұл жаман әдет. Нашар екенмін бе, жоқ па, соны айт. Кен кәдімгі әкесіз. Ешкімнен артық емес, ешкімнен кем емес. Не болды? Шыныңды айтқаныңа рахмет. Ендеше айтшы, сол сен өзің айтқандай. Ешкімнен артық емес, ешкімнен кем емес болса, өзімнің ұлымды қалай түрмеге отырғыза? Түсінбедім. Сен емес, мен түсінбедім. Сені сосынан ал. Айман деген ақымақ әпкеңді. Оны қойшы. Ол Алматының маңайынан өзінің туған әкешесін тауып алды. Суға кеткен соң талғанмар жүр. Ал сенші, сенің бойыңда менің қаным ағып жатыр. Менің жалғыз мұрагерімсің. Айтшы, мен есірткі сататын адам ұқсайын ба? Жоқ. Жоқ ба? Ендеше неге менің екеуміздің автосалонымызда есірткі сатып жүр деген әңгімені шығарып жүрсіңдер? Енді әке, расымен де солай. Онда есірткі сатады. Өз көзіңмен көрдің бе? Иә, көрдім. Бірақ сенгім келген жоқ. Соңына дейін сенбеуің керек еді. Дәлелің бар ма? Бар әке. Бірақ менде емес, Айманда. Сатылып жатқан көліктің капотының астында 3 пакет есірткіні суретке түсіріп алдым. Жарайды. Бұны рас дедік. Әрине рас әке. Өйткені өз көзіммен көрдім ол пакеттерді. Олай болса неге Айман екеуің маған келіп бірден айтпайсыңдар? Айман болса полицияға барып, өзінің әкесін қаралап жүр. Әке, Айман үшін жауап бермеймін. Бірақ мен сізге айтпақ болдым. Ал сіз ше, есіңізде ме кеше бірнеше рет келген кезде мен тыңдағыңыз келген жоқ, уақытым жоқ дедіңіз. Дұрыстап айтуым керек. Әке, осылай да осылай. Сіздің қоластыңызда істейтіндердің біреуі сізге білдірмей есірткі сатып жүр. Шара қолданбасаңыз сізді қылмыскер қылып шығаруы мүмкін. Сосын полиция келуі мүмкін де. Мүңгір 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 демей. Осылай айту керек еді. Кейін әке, Ильяс. Сізбен сөйлесейін деп едім, уақытыңызды бөлесіз ба демей. Айғайлап айту керек еді маған, айғайлап. Ильяс туралы не айтпақ болды? Қоймада есірткі сататын сол. Немене? Ұйықтап жатқан сияқты. Ұйықтап жатса оятпайық. Дәлізде күте тұрамыз. Қанша күтеміз? Бір сағат па? Үш сағат па? Алдын ала хабарласып алу керек деп айттым ғой енді. Хабарластым ғой. Тұтқан ешкім көтермеді. Тыныш. Қазір оятып жібересің. Жайна? Мұнда ешкім жоқ қой. Қалай? Солай? Серуен дейін деп далаға шығып кеткен шығар. Ай майдан. Масқара. Мынау қан ғой. Қан дейді. Майдан. Майданға не болған? Мұнда не істеп жүрсіздер? Зәуреш Кеншібай қызы? Мынау не қылған қан? Мұнда не болып жатыр? Өтінемін, сабыр етіңіз. Соншалықты ештеңе болған жоқ. Рас айтамын. Мұнда қан ғой. Иә, Майдан ағаның жағдайы күрт нашарлап кетті. Алдында айтқанымдай қан кетіпті. Тіріме өзі? Қайда қазір? Операция бөлімін алып кет. Бірақ сіздерге онда бауыруға болмайды. Қазір ота жасап жатыр. Бізге неге хабарласпадыңыз? Үйлеріңізге 5 рет хабарластым. Ешкім тұтқанын көтермеді. Ұялы телефонға хабарласу керек еді. Болат, менің шалым қайда? Мен оны көргім келеді, мені майданға апарыңыз. Ота жасау бөліміне кіруге болмайды. Ештеңе етпейді, мен есіктен ғана қараймын. Тез апарыңыз мені. Кімді айтасың? Кеше ғана мектеп бітірген балалар ма? Не айтып отырғанын білесің бе? Неге маған сенбейсің? Мен дәлелдей аламын. Жетер енді. Мұның бәрін Айман екеуің ешкімге айтпаған шығарсыңдар. Ең бірінші өзіңізге келдім. Бірақ полиция сізден күдіктенбесін десеңіз, өзіңіз хабарласыңыз бірінші болып. Асықпа.
Сен одында заңсыз сауда жайында тағы не білесің, соны айт. Бар білетінді айттым. Жеткіліксіз бе? Егер егжей-тегжейлі біліміз келсе, Ілиясқа хабарласыңыз, бәрін айтып береді. Түсінікті. Сен оны көре алмайсың. Қоймаған мен керіш етіп қойғанымды қызғанасың. Ілиясты қызғана? Күлкілі әке. Ол қылмыскер ғой. Оның орны түрмеде. Сондықтан полицияға хабарлау керек. Асықпа! Бірдеме болса болды, полицияға хабарлау керек деген не деді? Алдымен оны мен өзім. Дұрыстап сөйлесін лайды. Әке, менің ойынша онымен сөйлесудің қажеті жоқ. Бекерге қорқытып аласыз. Қашып кетеді. Қайда қашады? Алматыға ма? Сен айтасың. Сен неге маған бұлай қарайсың? Сіз неге Ілиясты сонша қорғаштап жатырсыз? Әлде ол сіздің некесі туған ұлыңыз бе? Сен байқап сөйле. Қазір менен таяқ жейсің. Әке, бұдан неге қорытынды шығаруға болады? Не Ілияс сіздің некесі туған ұлыңыз, не болмаса сіздің де осы іске қатысыңыз бар. Немене? Қысқасы, полицияға хабарласыңыз.